Астанада 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының жарыстары жалғасып жатыр. Бүгін көкпар ойындары бойынша шеңберге ойнаудың алғашқы жобы алаңға шықты. Қазір сайыстың нәтижесін Түркістан облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасының баспасөз жетекшісі Асхат Мырзахметовпен сұрап білсек. Асхат, қайырлы күн, дода қалай өтті? Біздің жігіттердің аяқ алысы қалай? Я, қымбатты әріптестер, Елордада 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындары басталды. Бұл спорттық додаға 89 елден 2400 спортшы қатысуда. Оның ішінде 320 отандасымыз ел намысын қорғайды. Жалпы міне бүгін көкпар додасы басталды. Мұнда алғашқы ойынды Қазақстанның шабандоздары мен өзбек шабандоздары бастап берді. Тартысқа толы ойынның нәтижесінде 16-0 есебімен еліміздің шабандоздары айқын басымдыққа ие болды. Енді біздің шабандоздарымыз кезекті ойынын Қытай Халық Республикасының шабандоздарына қарсы өткізетін болады. Жалпы шабандоздарымызға сәттілік тілейміз. Жалпы бүгін көшпенділер ойындарының дәстүрлі садақ, көкпар, күрес түрлері бойынша жарыстар өз бастауын алды. Жалпы барша еліміздің спортшыларына сәттілік тілейміз. Және де айта кетейік, осы дүбірлі додада 29 Түркістан облысының спортшылары да ел намысын қорғауда.